әдеп кеңесі облыстық денсаулық сақтау саласының қазынашылық департаментінің арал ауданы әкімдігі тәртіптік комиссиясының жұмысын саралады. Олар ішінде омбағада тек қазынашылық департаменті ие болды. Облыс бойынша көліктік бақылау инспекциясының құзыретіне көліктерді шағын көлемдегі кемелерді тіркеу, куәлік беру жұмыстары кіреді. Осы бағытта азаматтарға арналған үкімет мекемесінде қазан айына дейін 1800-ге жуық қызмет көрсетілген. Бүгінгі күні инспекцияда автомобиль, теміржол және су көлігі саласында 18 мемлекеттік қызмет түрі бар. Жиында мекеме тарапынан берілетін анықтамалардың реттілігі, тұтынушыдан талап етілетін тиісті құжаттар жиынтығы туралы әңгіме қозғалды. Бүгінде инспекциядан берілетін құжаттар қатары біріктіліп, саны азайды. Бұл қызмет алушылар тарапынан түсінбеушіліктер тудыруда. Сондықтан құзырлы мекеме халыққа қызмет көрсету орталығында түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Бұл отқан өзгерістерді кемшіліктерімен орын алмастырып отырып жұмыс жасау бүгінгі біздің күн тәртібіне қойылып отқан мәселе. Сұраныстағы талапқа сәйкес құжаттар болатын болса, сол 8-9-ға дейін сұраныс бұрынғы бағдарламалардың алып тасталынбай сол күйінде қалуы. Теміржол саласындағы, автокөлік саласындағы, су, кіші, шағын қайықтардың кейбір көліктерін алу барысындағы осы сұраныстарға сәйкес түсіндірме жұмыстарын жүргіздік.